200-ге үшеу келеді. 200-ге үшеу келеді? Апа, мәніз. А что сенде? 200 жоқ? Жоқ, ұстаңыз. Мынау 3000. Мынау 4000. Мынау 4400 апа, бар қалтамдағы ақша. Мынау сізге. Неге? А? Неге? Ораза айында сізге көмек болсын деп отырмын апа. Ай, сен оны мешітке апармайсың ба? Неге апа? Мешітке де сізге де берген көмегім болсын. Бар ма? А? Бар ма? Бар ма? Не бар ма? Бар ма? Ақшаң бар ма? Мен барым беріп отырмын апа. Бар болғасын, а өзің қалай жүресің? Жүремін ғой, ештеңе жоқ, жас бұл ғой. Бар ғой. Маған да сенен қазір керек ақша. А сен мен күнде келемін ғой, пенсия алғасын келмей саған қайта келемін. Жоқ апа, керек емес. Бар ғой, мен саған айтайын, құрт ал енді. Жоқ, құртты бар, мешітке қарай беріп келіңіз апа құртты. Жарайды. Мақұл ма? Маған ана жолы бір жігіт берді 1000. Мен сол 1000-ға қайыршыларға құртты тарататтым. Сөйтіңіз апа. Иә, солай. Қара.